Бейтүзу, бейлік әділ болсын деп, алаштың ардаулы Алихан Бөкейханов ағамыз бекер айтпаса керек. Себебі сот саласындағы қарағылды қағжарып әділ төрелігін айту судьялардан тек шындықпен әділдікті талап етері сөзсіз. Армысыздар ағайын, тікелей эфирде бірінші студия тізгіншімен Дүйсен Молдашұлы. Біз бүгін эфир барысында құқық өмір айнасы тақырыбында әңгіме өрбітеміз. Еліміздегі сот саласы мен конституциямыздың ерекшеліктері жайлы бізбенен Тараз қаласы мамандандырылған әкімшілік сотының судьясы, заң ғылымдарының кандидаты Мәуленов Думан Болатұлы әңгімелесетін болады. Думан мырза, бірінші студияға қош келдіңіз. Енді жалпы мынау санаулы ғана күндерден кейін еліміздің ата заңы конституция күні келе жатыр. Осының қарсаңында өзіңізбен эфир арқылы қауышқанымызға өз басым қуанып отырмын. Қош келдіңіз дейміз, әрі мерекелеріңіз құтты болсын. Енді өзіміз осы мынау жалпы бұқаралық ақпарат құралдарында жүргеннен кейін халыққа қай сала болмасын енгізіліп жатқан өзгерістерді түсіндіріп айту негізгі міндетіміз, парызымыз болғандықтан осы конституциямызға биылғы жылы енгізілген өзгерістер жайында алдымен өзіңіздің аузынан естігім келіп отыр. Бұл қандай өзгерістер, жалпы қандай қажеттіліктен туындады деген мәселе, әңгімені осыдан бастасақ. Түсінікті, рахмет үлкен. Иә, шынымен де біз еліміздегі басты мемлекеттік мерекелердің бірі конституция күнінің қарсаңында сізбен жүздесіп отырмыз. Менің ойымша бұл ұлық үлкен мереке, бәрімізге ортақ мереке. Кейбір біздің еліміздің азаматтары бұл мерекені бір заңгерлердің мерекесі деп қабылдап жататын да бар. Бұл енді менің ойымша қате түсінік, өйткені конституция мемлекеттің ата заңы, ол өміріміздің барлық саласын, барлық қоғамдық қатынастарды реттейтін, адам мен азаматтың құқықтары мен міндеттерін, бостандықтарын белгілейтін, жария ететін, оған кепілдік беретін негізгі құжат. Сондықтан бұл мемлекеттің басты құжатының қабылданған күні біздің барлықтарымыз үшін ортақ мереке болуы тиіс, бүкіл халықтық мереке ретінде тойлануы тиіс. Сондықтан осы мереке мен сізді және осы теледидар көрермендерін құттықтағым келеді, мүмкіндікті пайдалана отырып. Иә, биыл біздің мемлекетіміз үлкен құқықтық конституциялық реформаны жүзеге асырды. Неден туындаған қажеттілік? Жалпы біз өзімізге белгілі жайт, мемлекетіміздің тәуелсіздігі алғаннан бері 25 жылдан аса жаңа мемлекет ретінде, жас мемлекет ретінде өмір сүріп келе жатырмыз. Мемлекетіміздің тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында өзіңізге белгілі, 1995 жылы біз өзіміздің жаңа конституциямызды қабылдаған болатынбыз. Сол конституциямен бүгін өмір сүріп келе жатырмыз. Сол конституцияда біз өзімізді, біздің мемлекетті құқықтық мемлекет ретінде орнықтырдық, жария еттік. Түптеп келгенде біз бірден жария еттік, біз құқықтық мемлекет ретінде деп. Бірақ ол кездегі ойымыз, біз түбі осы құқықтық мемлекеттер қатарына шын мәнінде қосыламыз деген ойдан туындаған бұл ереже. Осы құқықтық мемлекетке айналу үшін ол өзінің бір алғышарттары бар. Көптеген параметрлер бойынша біз мемлекетіміз сай болу керек. Ол адам құқықтары саласында да, биліктің бөлінісі, тағысы. Осыған байланысты ол кезде мемлекеттің алғашқы, тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында сол құқықтық мемлекетке тән ережелердің бәрін енгізу мүмкін емес еді. Өйткені өтпелі кезең болды. Ол кезде біздің еліміздің президентінің көрегендігін айтуымыз керек осы тұста. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары ол мықты президенттік басқару нысанында мемлекет құруымыз қажеттігін баса айтты. Өйткені сол жаңадан қабырғасы қатаймаған мемлекет үшін ол керек еді. Ал бірте-бірте біз мынау парламенттің, үкіметтіңге көбірек билік бере отырып, олардың тепе-теңдігін, механизмдерін жетілдіре отырып, шын мәнінде құқықтық мемлекетке айналуымыз тиіс еді. Сол қадамдарға біз бірте-бірте келе жатырмыз. Мынау бүгінгі соңғы конституциялық реформалар соның айғағы болса керек. Енді нақтырақ соңғы өзгерістерге тоқталатын болсақ, енді бұл жердегі негізгі ой президент, парламент және үкімет арасындағы өкілеттерді қайта бөлу, қайта қарастыру мәселесі. Президент өзіне тиесілі бірқатар өкілеттерін парламентке, үкіметке бөліп берді. Мысалға айтатын болсақ, президент бұрын өзінің қажеттілік туындаған жағдайда өзіне заң шығарушылық функцияны ала алатын. Яғни өзі заң қабылдайды, олардың бүкіл республика территориясында заңдық күші болатын. Қазіргі жағдайда ол бұл өкілеттігінен конституциялық деңгейде бас тартты. Осылайша парламенттің
былай айтқанда функциялары беделі билігі күшейді деп айтсақ та болатын шығар. Одан кейін мына үкіметті қалыптастырудағы мәжілістің рөлі артты. Мысалы, бұрын үкімет жаңа үкімет пайда болғаннан кейін, жаңа премьер-министр тағайындалғаннан кейін ол өз бетінше президентке үкіметтің мүшелері жайлы ұсыныс жасайды. Қазіргі жағдайда ол бірінші кезекте мәжіліспен келісе отырып, барып президентке ұсыныс жасайтын болды. Бұл да бір жағы біздің парламенттің заң шығарушы биліктің елдегі басқарушылық схемадағы беделінің артуына және функцияларының күшеюіне әсер етеді. Одан бұрын мынау жаңадан мәжіліс парламенттің төменгі палатасы қалыптастырылған жағдайда үкіметтің қызметі тоқтатылады деген норма енгізілді. Бұрын тек қана жаңадан президент сайланса ғана үкіметтің барлық мүшелері отставкаға кететін. Қазіргі жағдайда егер парламент жаңадан жасақталса, онда үкіметте жаңадан жасақталу керек деген норма енгізілді. Бұл да енді елеулі өзгеріс деп қабылдауымыз керек. Одан бөлек үкімет басшысының парламент алдындағы есептілігі мәселесі күшейді, заңдық бекіді. Бұрын енді үкімет президенттің алдында есеп береді деген ереже болатын. Бүгінгі күні үкімет бірінші кезекте парламенттің алдында есеп беру керек. Бұл осы конституциялық реформаның шеңберінде жүзеге асқан жаңашылдық деп айтуға болады. Одан бөлек президент бұрын үкіметтің кез келген шешімін, кез келген қаулысын өз бетінше жоятын мүмкіндігі болатын. Қазіргі жағдайда президент бұндай өкілеттіктен жаңа конституциялық реформаның шеңберінде айырылды. Яғни бұл не үшін жасалған дүние? Бұл бағана үкімет өзінің мемлекет алдындағы, халық алдындағы жауапкершілігін күшейгендігін сезіну үшін, және үкімет өз бетінше тәуелсіз шешімдер қабылдау үшін, және ол шешімдердің міндетті түрде жүзеге асатындығына сенім бар болу үшін жасалған дүние. Одан бөлек қазіргі соңғы өзгерістерге сәйкес мемлекеттік бағдарламаларды немесе бюджет есебінен қаржыландыратын мекемелердің қаржыландыру мәселесіндегі үлкен бағдарламалық құжаттардың барлығын үкімет өз қабылдап өз бекітетін болды. Бұрын президентке ұсынатын үлкен мемлекеттік бағдарлама, өздеріңізде білесіздер, президент бекітетін. Қазіргі жағдайда үкімет өз бетінше бекітетін болды. Осындай бірқатар өзгерістер енгізілді. Одан бөлек мынау сот пен прокуратураның өкілеттері нақтыланды. Одан кейін мынау кейбір қазіргі кездегі кейінгі тенденциялардың алдын алу үшін кейбір нормалар енді. Мысалы, ұлтаралық және конфессияаралық татулықты бұзатын кез келген әрекет конституциялық емес деп танылады деген норма енгізілді. Бұл да ұқсас енді нормалар болатын, бірақ мынау нақтыланған түрде осы конституцияның көрініс тапты. Осы сияқты енді өзгерістер енді мынау халықаралық шарттардың біздің ұлттық заңнамаға қатысты бір саты жоғары екендігі нақтыланды. Олардың тікелей қолданатындығы осы конституциялық реформаның шеңберінде қайтадан қаралып норма ретінде енгізілді. Бұл енді біздің әлемдік қауымдастықтың белді белсенді мүшесі ретіндегі және әлемдік қауымдастық алдындағы өзіміздің мойнымызға алған міндеттемелерді жүзеге асыру үшін осындай конституциялық ережелер еніп отыр. Жақсы, түсінікті. Енді біздің ел демократиялық мемлекет деп өзімізді есептейтін болғаннан кейін көп жағдайда енді президентке қарап аузымызды ашпай халықтың өзінің тікелей араласуымен көп мәселені шешуге жол ашудың бір тікелей әдістері ғой. Енді халық қалауларының өзінің араласуы, оларға деген сенімнің артуы деген сияқты. Меніңше бұл да халық пен биліктің арасында бір әдемі сенімді, әдемі бір әділеттіктің болатынына бір өзінше бір жол сілтеп жатқан сияқты көрінеді маған да. Иә, өйткені енді халық біздің конституция бойынша биліктің бірден бір қайнар көзі. Сондықтан халық өзінің билігін осы өкілдер арқылы жүзеге асырады, яғни парламент депутаттары арқылы. Сондықтан парламенттің беделі, парламенттің рөлі, парламенттің алдағы уақытта да арта түседі, күшеюі керек. Бірақ конституциялық кеңестің тиісті түсіндірмесі бар. Осылайша бұл өзгерістердің орын алғанмен де біз әлі де сол президенттік басқару нысанында мемлекет жолындамыз. Ол басқару нысаны өзгерген жоқ. Думан мырза, өзіңіз білесіз, қандай өзгерістер енгізілмесін, оны басталған кезде халық 100% қолдап кетеді деп айту қиын. Қай кезде де екіұдай пікірлер туындап жатады.
осы конституцияға өзгерістер енгізілген кезде де енді алғашында мүмкін халық оған жақсы түсініп кетті деп айту қиын. Қазір енді расында да түсініп жатыр. Кейде ой туындайды ғой, көп жағдайда бізде мынау дамыған батыс елдерімен салыстырып, ол жақта заң мынандай екен, бізде мынандай деген сияқты ақш мемлекетімен салыстырып жатады. Ол жақтағы демократиялық жаңағы халықтың өмір сүру мүлде басқаша, заң адамдарға ыңғайластырылып жасалған деген сияқты мәселе. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, біздегі өзгерістер жаңа өзің сөз басында айтып қалдың, бұл сатылы түрде енгізіліп жатқан дүние деп. Егемендік алған кезде біз оған расында дайын болған жоқ шығармыз. Осы жағынан қарайтын болсақ, жиі деп айтуға негіз жоқ қой конституцияға енгізіліп жатқан өзгерістерді. Рахмет сұрағыңызға. Иә, ол сөзіңіз жаны бар, рас, қарапайым халық, жұртшылық заңдардың жиі өзгеретініне наразылығын жиі білдіріп жатады. Ол түсінікті де. Өйткені кез келген заң ол адам үшін жазылады, азамат үшін жазылады, оның азаматтарымыз, бәріміз, қоғам мүшелері қолданамыз. Әлбетте заңның өзгеруі кей жағдайда бізге әртүрлі қиындықтар туғызып жатады. Мысалға алатын болсақ, мен мысалы бір кішігірім мысал келтірсем болады осы тұстан. Мынау салық кодексіне 2015 жылы бір өзгерістер енгізілді. Мынау алкогольдік өнімді сатуға, сақтауға рұқсаты бар, лицензиясы бар азаматтар 2015 жылдан бастап жыл сайын алым төлейтін болды. Ол алымның белгілі бір экономикалық қажеттерден туындаған ереже ғой. Бірақ осы лицензиялар ертеректе берілген, 2005-2007 жылдары берілген. Олардың көбісі иелері ол лицензияны шын мәнінде қолданбай жүрген азаматтар да бар. Бірақ олар бағанағы заңға енген өзгерісті естімей қалған. Салық комитеті олардың салық кодексіне сәйкес осында өзгеріс енгізілді, осы мерзімде алым төлеңіздер деп бір хабарлама жіберуге міндетті емес. Олар мынау кең құқық насихат жұмысын жүргізген, бірақ бәрінің құлағына жете бермейді ғой. Кейін осы сәтте жауапкершілік мәселесі туындаған кезде, айыппұлдар салынған кезде біраз жұрт наразы болды. Неге ол заң шықса, неге ол өзгерсе, неге біз білмейміз деген мәселе. Бірақ біздің елімізде заңды білмей жауапкершіліктен босатпайды деген ереже бар. Осыған байланысты біраз адамдар жауапкершілікке тарттық. Осы жерде біз енді халықтың наразылығын көрдік. Сотқа келді ол кісілер, шағымданып келді. Сол сияқты кез келген өзгерістерді енді азаматтар әртүрлі қабылдап жатады. Бірақ менің ойымша конституцияға өзгеріс ол қазіргі қажеттіліктен туындаған уақытылы жасаған өзгерістер. Өйткені біз сатылы, мен маған жоғарыда айтқанда, бірте-бірте мынау алдын қатарлы мемлекеттерге, демократиялық мемлекеттерге, құқықты мемлекеттер қатарынан шын 100% көлемінде орын алуымыз керекпіз. Сол үшін бұл бірте-бірте елді дайындап, біздің заңнаманы сәйкестендіріп барып жетуіміз керекпіз. Мына енді конституциялық заңнаманың дамуын алатын болсақ, біздің елде өзі бірнеше кезеңге мен өз бетімше бөлім, бұл енді субъективтік пікірім, 8 кезеңге мен бөлгім. Кеңестік кезең, бірінші кезең деп қалар қарасақ, мынау 1917 жылы 21 қарашада Алаш партиясының бағдарламасынан бастауымыз керек деп есептеймін. Одан кейін сол кеңес кезеңде бірқатар заңдар қабылданған, оның ішінде 1938 жылғы, 1978 жылғы Қазақ КССР конституциясы бар. Одан кейін мынау 90 жылдардағы өзгерістерді білесіздер. Сол кезде Қазақстан президентінің постын белгілеу туралы заң қабылданды, мемлекет егемендігі туралы декларация қабылданды. Бұл енді бір екінші кезең деп бағалауымыз керек. Кейін үшінші кезеңде біз мемлекет тәуелсіздігін жарияладық, ол туралы заң қабылдадық. Бұл үшінші кезең болса, одан кейін мынау тәуелсіздіктің жаңа кезеңінде біз 93 жылы 28 қаңтарда алғашқы конституциямызды қабылдағанбыз. Жоғарғы кеңес қабылдаған болатын. Кейіннен 1995 жылы 30 тамызда біз қазіргі конституциямызды қабылдадық. Бұл конституцияға 3 рет өзгеріс енгізілді. 1998 жылы бір өзгеріс енгізілді, 2007 жылы және міне 10 жыл араға салып 2017 жылы. Енді менің ойымша бұл тым көп өзгеріс емес. Ол біздің қазіргі нақты мемлекетіміз дамуының алға қойған мақсаттарының бір экономикада, әлеуметтік салада, саяси саладағы бір көрсеткішке жету үшін қажетті өзгерістер. Уақыттың тезімен келіп жатқан шынайы қажеттіліктен туындап жатқан өзгерістер қабылдау керек қой. Қабылдау керек. Өйткені бұдан да көп жиі өзгерістер орын алған мемлекеттер бар. Әдетте бұлар бұндай мемлекеттер
на саяси тұрақсыз елдерде жиі орын жатады. Біздің елде, Құдайға шүкір, ұлтаралық ынтымақ, бейбітшілік орныққан, сондықтан бұл өзгерістер орынды деп есептеймін. Мен де сіз өзіңіз сөзіңізді айтып келдіріп кеттіңіз, но ақш конституциясын көп елден мен естеймін. Қарапайым жұрттан осы неге ақштың конституциясы халық бұқара халық болған салыстырмалы түрде қарайды бәрі. Неге ақштың конституциясы өзгермейді, біздің конституция да жиі өзгереді деген. Немесе заңдар неге жиі өзгереді деген. Түтіп келгенде, мынау ақштың конституциясы 1787 жылы қабылданған негізгі текстігі. Бірақ ол конституция өзгеріс енгізілген жоқ деген ол қате түсінік. Қате ақпарат. Менің білуімше, ол конституция 27 өзгеріс енгізілді. Оның 10 өзгеріс олардың құқықтары туралы бил деген бір актісі бар, сол арқылы енгізілді. Яғни ол жерде қалай конституцияның мынау негізгі мәтіні өзгермейді, бірақ оған бөлек заң қабылдайды да, олар бағана бил деп аталады, бөлек құқықтыға қабылдайды да, анау негізгі текстегі ережелердің күшін жояды және жаңа ереже белгілейді, бірақ мына конституцияның мәтіні өзгермейді, бірақ ол қолданылмайды да. Мысалы 1787 жылы қабылданған конституцияда құлдық туралы ережелер бар. Қазір енді Америкада құлдық жоқ қой, бірақ қазір конституцияны қара нәсілді адамдар қазір тең құқылы есептеледі. Конституцияны алып қарасаңыз, құлдыққа байланысты нормалар бар, бірақ олар кейін қабылданған заңдармен өзгертілген. Ақш конституциясының мәтіні өзгерген жоқ, бірақ олардың күші де жоқ. Сондықтан бұл жерде дұрыс түсіну керек, ақштың конституциясы да өзгерістерге ұшыраған. Мына енді Дума мырза, өзің сіз келгеннен кейін жалпы біздің хабар негізі ресми хабар дей тұрғанмен кей мәселеге байланысты жеке пікіріңізді де білгім келіп отыр. Бір белгілі бір жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбатыңызда өзі айтып жатады ғой, Жамбыл атамыз менің пірім Сүйінбай деп әдемі келтіреді, ол цитата болып кеткен, көп жерлерде айтылып жатады. Сіз менің пірім Нағашбай деп айтыпсыз, көпшілік қалың көрермен біреу білсе біреу білмесе, мен қысқаша ғана айтып өтейін, бұл кісі біздің мынау биыл 70 жасқа келіп жатқан қоғам қайраткері, біздің ата заңымыздан белгілі бір дәрежеде авторы деп айтуға болатын тұратын осындай заңгер ағамыз. Осы кісінің осы ата заңға байланысты бір кездері айтылған болжамы бүгінгі таңда қаншалықты сәйкес келіп жатыр, сізді қаншалықты байланыстырады деген мәселені бір тұжырымдап қысқаша айтып берсеңіз. Нағашбай Мәңгілі Шайкенов деген үлкен мемлекет қоғам қайраткері болған, бақилық болып кетті. Биыл арамызда болған 70-ке толар еді. Ол кісінің 70 жылына орай бірқатар іс-шаралар өткізілді. Әдет министрлігі үлкен ғылыми конференция өткізді Алматыда да, оның шәкірттерінің үлкен ассоциациясы бар. Сол ассоциация ұйытқы болып біраз іс-шаралар өткізілді. Нағашбай Аманғали Шайкенов шын мәнінде үлкен қоғам және мемлекет қайраткері. Ол мына тәуелсіздіктің алғаш жылдарында Ресейден біздің еліміздің президенті өзі шақыра отырып, бізде әділет министрі, кейіннен премьер-министрдің орынбасары лауазымына дейін өсті. Біздің тәуелсіздіктің алғаш жылдарында әділет министрі бола отырып, барлық негізгі заңдардың қабылдануына ұйытқы болған, ол көптеген заңдардың тікелей өзі автор болған адам. Мынау конституцияға байланысты да, мынау ақпарат құралдан оқысаңыз, жасыратын жоқ, енді ол ұятты нәрсе болса да айтайын, бірақ көп біздің үлкен аға буын ағаларымыз өзін конституцияның авторына теліп жатады. Мен жазған, мен авторым бірімін, немесе авторым мен ұсыныстарым деген сияқты мәселені жүгіріп отырады. Шын мәнінде осы мәселенің басын ашып берген Сүлейменов Майдан Құндуарұлы деген үлкен ғалым бар, заң ғылымдарының докторы, академик. Сол кісі осы бір келелі жиналыста айтты, бәріміз президент үлкен комиссия құрған, ол комиссияға Салық Зиманов, Сартаев, Сүлейменов, бірқатар үлкен-үлкен ғалымдардың бәрі сол мүшелікке кірген, Сабырғалиев бар, Қайрат Сабырғалиұлы. Ол кісілерге мына жаңа конституцияны жасау жүктелген. Бірақ сол Майдан Құндуарович бір сөзінде айтты, біз сол конституция жобасымен жұмыс істедік, бірақ жобаның мәтінін Шайкенов дайындап алып келді деді. Шайкенов алып келді, сол Шайкенов жасаған мәтінді біз тек талқылаумен айналыстық деді. Өзіміздің ойларымызды айттық,
бірақ негізінен сол Шайкенттің айтқан сол жобасы қабылданып, біз оны құп көріп, кейін президентке ұсынып, президент оны мақылдап, осылайша Майдан Құдорович айтып бойынша Шайкенов негізгі автор. Негізгі емес, жалғыз автор деп айтсақ та болады. Бұны расында да айтқаныңыз дұрыс болды. Көп адам білмеуі де мүмкін бұл тарихи фактыны. Бірақ енді ол 95 жылы қабылданған конституцияға бүгінгі күні 3 рет өзгеріс енгізілді. Сондықтан енді Шайкеновтың бәлкім кейбір ойлары, идеялары уақыт өткеннен кейін бүгінгі күнге лайықталып өзгеріп жатқан өзгеріп жатыр. Енді заңдылық қой, заңдылық, дей тұрғанда тарих әр өзін шындықты уақытылы айтып отыру. Сондықтан бұл конституцияға біз өмір сүріп жатқан конституцияның авторы ретінде осы Шайкеновты қабылдауымыз қажет. Жақсы, мынау енді соңғы сұрақ деп қабылдасаңыз болады. Еліміздің президенті полиция қызметкерлері және судьялардың жалақысын көтеру керектігін айтып жүр. Бұл да өз деңгейінде өзекті деп қарауға болатын жар. Жалпы бүгінгі күні судьялардың әлеуметтік қорғау жағдайы қалай бағалар едіңіз өзіңізде осы салада жүргеннен кейін? Енді өздеріңізге белгілі, біздің қызметіміз, біз судьялардың ерекше мәртебесі бар. Ерекше мәртебесі бар болу, біз бір билік тармағының өкіліміз. Сот түрін жүзеге асыратын, сот түрін иеленуші ретінде бізге мемлекетіміздің құқық жүйесі ерекше орын бөледі. Ол дұрыс та, өйткені кез келген мемлекеттің сот жүйесіз өмір сүру мүмкін емес. Осыған байланысты біздің мәртебемізді белгілейтін жеке заң бар. Ол судьялар мәртебесі және судья жүйесі туралы заң. Осы заңда біздің мәртебемізді, тәуелсіздігімізді белгілейтін, оның кепілдік беретін нормалар, ережелер бар. Біз бағанағы материалдық жағынан қамтамасыз ету, пәтер бөлу, демалысымызды ұйымдастыру, сауықтыру тағы басқа. Ол мәселелер негізінен шын мәнінде жүзеге асып жатыр. Енді президент полиция қызметкерлерінің айлығын көтеру, судьялардың айлығын көтеру мәселесін айтты. Оны қазіргі қажеттілік деп айтты. Өйткені біз енді қызметіміз енді маңызды қызметтердің бірі болғаннан кейін осындай қадамға барып жатыр деп есептейміз. Енді халық жұртшылықтың алдында біз енді жұртпен, елмен көп араласамыз, жұмыс істейміз ғой бірге етене. Сонда байқаймыз, көп азаматтар судьялардың айлығы онсыз да үлкен, олардың айлығын көтерудің қажеттілігі қандай деп айтып жатады. Өзімізге де ондай әңгімеде естіп жатамыз. Бірақ шын мәнінде біздің айлығымыз 2006 жылы бір көтерілгеннен кейін одан кейін сол қалыпта тұр. Мемлекет қызметкерлердің айлығы жылда 10% болсын, басқа пайызға көтеріліп жатады. Бізді мына мемлекет қызметкерден ерекше бір топ ретінде қалыптастырғаннан кейін бізге ол өзгерістер айналып өтіп жатады. Биыл енді бізге де қатысты біршама жалақысын көтеру мәселесі қозғалып жатыр, көтеріліп жатыр. Түптеп келгенде кез келген мемлекетте судья ол жоғары айлық алатын жоғары лауазымды қызметпен есептеледі. Соған біздің мемлекетте сәйкестендіру үшін шаралар қолданып жатыр. Жалпы елбасының бұл көтеріп отырған енді құзырлы органдарға беріп отырған тапсырмасы, сіздер сот саласы төрелік айтатын болғаннан кейін парасыз қоғамға аяқ басуға жасалған бір қадам деп есептейсіз бе? Және оның да бір белгілі деңгейде әсері бар. Бірақ бірінші кезекте судьялардың тәуелсіздігі және олардың мәртебесін жоғарылығына байланысты осыны шешім қабылданды отыр деп есептеймін. Рахмет, Дума мырза, алтын уақытыңызды бөліп келіп, бүгінгі мынау ата заңымыз конституция күні қарсаңында осы аптада осы заңға байланысты, конституцияға енгізілген азды көпті өзгерістерге байланысты ақпарат бергеніңізге тек қана рахметімізді айтамыз. Осы халқымыздың ар ұжданының құқығын қорғау барысында жүргізіліп жатқан жұмыстарыңыз тек қана әділінен болсын дейміз. Рахмет сізге. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен бірінші студия өзінің апта басындағы жұмысын осылай түйіндеді. Басталған еңбек аптасы әрбір істеріңізге тек сәттілігімен келсін.